Ассаламу алейкум, азиз телетамашагой, достлар. Ассаламу алейкум, қадырлы заманласылар, көрсетуіміздің азиз ықыласпентлері. Таң саз беріп, және бір әжайып күнді сау саламатлықта сіз бенен бірге қарсы алғанымыздан оғада қоншылымыз. Тып-тынық ашық аспан астында өмірдің бақытлы демлерін сезініп жасап атырғанымызға шүкіршілік етеміз. Ағарып киятыр әжайып бір таң. Әлем оянады таң ұйқысынан. Бүгінгі күн ұшын құшақ ашаман. Құт болып келгейсең бас сана жақ күн. Мынау жақсылықтан жаралған дүния. Мехір мүрубеті таралған дүния. Һәм алтын құяштан нәр алған дүния. Ұсынар сіз үшін жолларын жарқын. Әзизлер, бізге нәм етілген бүгінгі күн қуаншылы уақиялары менен өміріңізді өзалық пенен безей берсін деген жақсы тілеклер жетегінде бүгінгі көрсетуімізді баслаймыз. Бүгін кәсіптесім Гүлшехра Алланбергенова, һәм мен Наурыз Башбаевлар алдағы 40 минут дауамында сізбенен бірге боламыз. Демек, мархамат, бізбенен бірге болын. Дәсіле бажайып бір қосытты тыңлап алсақ. Әлбетте, мархамат. Әзізлер, көрсетуіміз дауам етеді. Гүлшехра, білесіз бе, таң азанда әдеттегідей осы эфирге келтірген уақытымда сол үйінің алдында қитақ жерінде минет етіп отырған замандасларымызды көріп, сол менің де сол минет етуге болған бір ынтам, жігерім еле де тасты. Демек, сол замандасларымыз сол қитақ жердің ырысқын есебі екенлігімен біргелікте мол дарамат негізі екенлігінде әлдеқашан түсініп жеткен. Дұрыс айтасың, Наурыз. Хақиқатында да қитақ жер сол ырысқын есебіміздің негізі болып саналады. Міне, әрбіріміз үшін сол таң азан менен үй қапталымыздағы егісілік майданларды көзден өткеріп, егірлерімізді жабайы шөплерден тазалау әдеттісіне айланған. Әсіресе, азанғы минет етуде бұл инсанға зауық бағышлайды. Оннан қала берсе, сол қияшлы ана диярымызда, сол қияш нұрлары астына тапланып, піскен, сол өнімлерді шаңарақ ағзаларымызбенен бірге сүйсініп жегеннің бір зауқы басқашы. Сол минеттің жемісін біргелікте бөлісу, бұл әлбетте зауқ бағышлайды, қуаныш бағышлайды. Демек, біздің нәубеттегі сюжетімізде де әйне осындай минеткеш инсанлар хақында сөз болады, демек, біргелікте сюжетті тамашаласақ. Мархамат, әзізлер. Табиаттың инсан үшін берген бибаха інамы саналған құнарлы ана жеріміз Жүда Сахи. Бұны жерменен тілдесіп, минет сүлеуден жалықпаған әр қандай инсан білсе керек. Бүгінгі күнде экологиялық таза өнімлерге болған талап артып баратырған бір пайтта, өз қитақ жерінде құяш нұрларына тапланып піскен бау-бақша, һәм мүйе палыз өнімлерінің мазасын еш нәрсеменен салыстырып болмайды. Пайтақтымыздағы Каттағар мақам қаралар жиыны тұрғыны Мырзабай ата Атабаев бар қолла перзентлеріне хадал минет ету арқалы бақытқа бөлену мүмкінлігін өзінің өмірлік тәжірибелері мысалында айтып, ұқтырудан жалықпайды. Кегелі районынан келіп бұл мақамды қоныслаған замаласымыз өмірлік жолдасы Хатиша апай Ембергенова менен бір пайтлары шығындылар толы болған бұл орында бақ жаратты. Шаңырақтың ырысқы несебесінің күтілігі де ерлі зайыплының ісілеген хадал минетінің жемісі еді. Бүгінгі күнде Нұрани ата апамыздың қол қанаты болып ақылықлары бұл бағда мүйе тереклерінің күтімі менен шұғылланып келеді. 6-7 жылы келбейін берді, кладовка салып осырдым. Сонан бұлай жайларды салып алдым. Сөйт-сөйт, мұра жайтыларын бәрін сол минетпен істедім ғой. Өзім қалқаба чиман. Бірде шабдал, бөтен ерік, бәрі де бар. Алма, қарелі көп, қарелімі егіп отпан ғой. Әмі жеміс бар ғой. Мұра ақылық балыма айтып атырмын, бәрін істедім, нетуін бәрін. Өзі істеді ғой? Құры жерді үстілесең өзі ішеме жеме десең бәр болады. Осы атамның көрсетпесіменен сол жерлерді бақ қылып, палзым өнімлері, мивотереклерге өз уақытында қарап,
Хамиши, снайбер тазалана, жердин, принчиден, пайдасы, узермский, шахси кислород, лашарада, узермский, стан, бос, вахтам, стакелеп, жердин, береп, а там с хахом, станки, генши, полистерим, стоус, ватермас, булбахта, азергум, биши, гримада, аслам, мивитерик, лермспер, вонгшинде, жангах, димис, озавар, смородина, шие, димис, алмурт, алша, алма, нашуат дейміз, айба, хам, ұсыған-ұсыған мивелеріміз жүдай көп. Күтімі уақытында әзір бұларды бақарден басапсы жазға дейін 15-20 мәрте дәрлейміз. Өз уақытында, өз айында дәрлейтін уақытылар бар өзінің. Топырақтың өнімдарлығын арттыруда ең бірінші, топыраққа өзің кереклі берілетін жағы азот, фосфор, калий төгілері бар. Оларды өз нормасыменен өз уақытында берілу керек. Артық болса да болмайды, аз болса да болмайды. Соған қарап, әмме уақыт белгіленген уақытында белгіленген нормада беріліп барылады бәрі. Біз әр жылы әзір бұл жерден өзеріміз өзілегендей нәтижеге ерісіп атырмыз. Кереклі үйімізге шаңырағымызға алып пайдаланамыз. Артықшасын ағайын туысқан дейді. Соларға да тарқатамыз, қоңсы қобамыз бар. Нәтижелер жақсы, өнімдарлық жақсы, өз орнаменен өз уақытында алып атырмыз. Хадал минеті менен шаңырақ тербетіп кетірған замаласларымыз арамызда көпшілікті құрайды. Көжелі районы аймағынан өтуші үлкен гүзар жол бойында қатара тігілген әр түрдегі мүйе ағашлары көрген көзді қуандырады. Жолыңыз түсіп бұл аймақтан өтер екенсіз, атырап аймағын көгалландырып, бақ жаратқан қалықтың минет сүйікшілігіне тәсін айтасаң. Көп жылдар дауамында құрылыс тарауында минет етіп, бүгінгі күнде хүрметлі демалыстағы Нұрани атамыз Бақтияр Юсуповта үй қапталындағы қитақ жеріне қосымша жер орын ажыратып алып, фермер қожалығын жүргізбекте. Тикарынан жүзімгершілікке қанегелестірілген фермер қожалығында біздің ықлым шараятымызда көгеруші барлық өнімлер жетістіріп алынады. Шаңырақтың тикарғы дарамат дерегі де осы диханшылықтың арқасында. Ерте бәхәрден егісілік майданында мол зүрәт алу ниетінде әрекет етіп атырған замаласымызға қармасын айту мақсетінде бұл орында болдық. 2-2 гектар жерді 95 жыл алып 96 жыл бақ қалдық. 26 жылдан бері шымына мевелерді ектік, тәжірбе топладық, балдарымыз, ақтыларымыз құшыларға өреттік. Кәм бағарымыз жоқ. Алмұрт, мына поликарлик деген сорты, поликарликтер хасылды мол береді. Хәмме нәрсе егіп қойыпмыз мебе шебеден. Алма, алмұрт, айба дейді, бехі, алманың әр 3-4 сорты бар. Чие, глаз, қарелі, шапталы, қарылпақстан сұрайатында өзетуін бәрінден бар мебеден. Азыр мына бұдайды орып болғаннан кейін бір суғарып тұрып, кешір жегеміз орнына, күз кешір. Күзде қопарып, онан базарға апарамыз, болмаса ұраға салып, көміп қойып, құшымен балаларға футбол адамдарды сатсақ, апарсақ, дым жақсы. Жесен кешір дайын, түріп егеміз. Жер алып ексе, ешкім кәм болмайды. Жер деген тұрған біткені қазина бұның. Яғни қиындығы қиын, бірақ бәрі-бірем 10 сөз жер алып тұрып, мысалы үшін кәрішке ексе, құдайдың көп кәрішкісін ұрады. Соны қышымыздан жеп, ярысын сатса, үйіне бірексен план болады оны сөзіктеп. Жерменен тілдескен диханларымыз ана жеріміздің құнарлы топырағын таусылмас қазинеге мегзетеді. Бұған ерсу үшін табиаттың ынжықлықларына қарамастан хадал минет етуің зәрір. Инсанның қолы гүл дейді қалғымыз. Дұрсында да бақ жаратып, өзі отырған аймақты жәннет мәканға айландырып атырған замаласларымыз тек өздерінің ғана емес, ал қалғымыздың ғамын ойлап, дастырханларының молшылығын тәмелеуге үлес қоспақта. Минетінің арқасында бақытқа бөленген ұсындай замаласларымыздың тұрмысы әр бірімізге өрнек болса тәжірибе емес. Наурыз, мималларымыз студиямызға жетіп келемен дегенше, келесі сюжетлерді біргелікке тамаша етіп отырсақ. Әлбетте, Гүлшехра, бүгінгі күнде со жастардың белсенділігін әр бір тарауда көре аламыз да. Демек, бүгінгі күннің жастары алдына нық мақсетлерін қоя алатын, соны қадем ата алатын мақсетлеріне қарай жігерлі жастар. Олардың со мақсетлеріне, ниетлеріне ерсу жолындағы талпынысларын, келешекке болған сенімін олардың көздерінен де аңдау қиын емес. Дұрыс айтасыз, әлбетте. Жастарымыздың көздері жанып тұр. Олардың келешегінен үлкен үмітлер күтеміз. Демек, құрметті достар, әзіргі сюжетіміз ұсындай, ізленушең,
істің көзін білген жасларымыздың бірі хақында таярланды. Демек, сюжетті біргелікте тамашалаймыз. Мархамат. Біз дөретуші инсалар бар құлы қалық арасында болып, замаласларымыздың еріскен табысларын көпшілікке таныстырып, үлгі етуге әрекет етеміз. Өзінің шаққанлығы, мені түйікшілігі менен ітібарымызды тартқан жасылардың бірі. Ықласбек Абдуллаев ақында естіп, оның алып бар батырған жұмыслары менен танысу үшін Қожелі районы, Саманкөл ауыл бұқаралар жиынына қарай жол алдық. Камерамыз объективіне түсуді онша қошламаған замаласымыз құшшылықтың бір тарауы саналған бөденелерді бағу менен 2017 жылдан берлі шұғыланып келеді. Тикарғы кәсібіне қосымша өз іспілерменлігін баслауда жақын достары себепші болғандығын айтып, бөденелерді көбейту тілегін пайда етеді. Дәслепкі уақытлары 100 бөдене менен өз жұмысын баслаған ол, оннан келіп түскен дараматтың оғада берекетлі екенлігін аңлап жетеді. Бүгінгі күнде бұл бөденелердің саны 6000-ға жетті дейді ол бізбенен бірге болған сөйбетінде. Қазір сіздің міне бәндлігіңізді тәмелеуде мына бөденелер менен шұғылан ватыр екенсіз, бөдене бағу менен. Бұл талапты баслауыңызға не нәрсе түрткі болған? Міне сұлар ақында замаласыларымызға кеңірек айтып берсеңіз. Негізі мен алдын басқа жұмыспен айланысатын едім. Ташкент қаласында бір 3-4 жыл алдын Ташкент қаласында жасадым. Осы Қарақалпақстандағы танысларым сол бөденемек салып жібер, алып беріп жібер деп ілтимас ете беретін еді. Соны бір алып беріп жіберіп, соларға кенен бір ой пікір туылып, сол өздеріміз істесе қалай болады екен деп, бір жағынан азғантай бір 100 бөденемен бастап көрдік. Қарасақ шарайтымызға тұр келеді, маекелерін жақсы алдық. Содан барып-барып көбейтіріп, бүгінгі күнде міне 6000 бөденеге жеткіздік. 100 бөденеден бастап едім негізі. Қыс болсын, жаз болсын, бұл қауарайыны бір температурада ұстауымыз керек. Жазда мәселен салқылату керек, қыста ұстау керек. Бір температураны ұстау керек. Ағалықты сол өзінің нормасында ұстау керек. Тикарғы табысымыз судан. Өзіміздің Нөкіс қаласы базарына 60-70% өзім тәмелеймен. Енді аз сол бүгінгі күнде бір шаңырақтың бәндлігін тәмелеп қойыппан. Ерлі зайып, сол жерде жатып, сол жерде жасап, сол нелерге қарайды. Біз бұл орында болып замаласымыздың жұмысларын біраз бақылап тұрдық. Өзі кішкене болса да, инсан саламатлығына тигізетұғын пайдасы оға да салмақлы саналған бөденелерді көбейту аңсат жұмыс емеслігін аңлап жеттік. Қыраулы қыста да, жазирама жаз айында да бірдей ығалықтағы ықылымды сүйуші кішкене құсларды ауқатландырудың да өзіне жараса тәртіп қағидасы бар екен. Замаласымыз бұл орында жас ерлі зайыплы Маткаримовлардың жұмыс бәндлігін тәмелемекте. Халқымыз дастырханына шыпалы болған гөші мәйек өнімлерін жеткеріп беруді ниет еткен замаласымыздың талпынысларын көріп, кеуліміз толды. Біз әлбетте оның өз мақсетлеріне ерсуіне тілектеспіз. Көрсетуіміз дауам етеді әзізлер. Бүгінгі мейманларымызда студиямызға жетіп келді. Олар мен сіздерді таныстырып өтетін болсақ. Демек, Республикалық балалар көп тармақлы емлеуханасы гематология бөлімінің шипакері Тазахан Ержанова һәм Республикалық қанекелестірілген радиология һәм онкология әлеми-әмели медицина орайы Қарақалпақстан филиалы онкогинеколог шипакері Гүлназ Приярова бүгін студиямызда мейманда. Ассаламу алейкум. Қош келіпсіздер. Ассаламу алейкум, құрметті меймандар, студиямызға қош келіпсіз. Міне, сіздерді студиямызда көріп тұрғанымыздан қуаншылымыз. Міне, таңғы, азанғы күл кейпиятлар қалай? Ассаламу алейкум, рахмет, жүді жақсы. Жүді жақсы күл кейпиятлар, неге жаңа күн, жаңа кейпиятлар менен жаңа жұмыс күніңіз басламақшымыз. Әлбетте, жаңа жұмыс күніңіз өнімлі болсын, табыслы болсын дейміз. Ел қызметінде жүресіз, бар құла инсанлардың саламатлығын тәмелеу жолында аянбай қызмет етіп жатырсыз. Әлбетте, табыслар болсын дейміз жұмысыңызда. Міне, біз білеміз, наурыз бүгінгі күнде елімізде медицина тарауы әдеуір дәрежеде рауажланды. Әсіресе, міне, халықтың медициналық мәдениеті де жетілісті деп айта аламыз.
Лекин тілекке қарсы базда сол тұрмыс машқалары менен болып, өз уақытында сол шпакерге мұражат етуді де ядымыздан шығарамыз. Нәтижесі болса, өзіңізге мәлім. Кеселікті асқындырып аламыз. Міне енді бізді қызықтырған дәслепкі сұрау, мен көпшілік ата-аналар онша әхмет қарата бермейтұғын. Балалар арасында ұшырасатұғын. Яғни сол балаларда мұрнынан қан кету себептері нелерге байланысты болады? Міне дәслеп сөйбетімізді ұсынан басласақ. Енді мінекей шпакер гематологи сабында әр күні біздерге дерлік көп ата-аналар мұражат етеді. Баласында мұрнынан қан кету шағымы менен. Бұл балаларда мұрнынан қан кету себептері қандай болуы мүмкін? Балаларда мұрнынан қан кету себептері тикарынан қан кеселіклерінің тикар белгілері, симптомлары болып есепланады. Мәселен, қан кеселіклерінен қандай қан кеселіклері болуы мүмкін? Иммун тромбоцитопеник пурпура, әрқилы тромбоцитопатиялар, бұнан басқа нәсіл һәм арттырылған коагулопатиялар деген кеселіктеріміз бар. Оларға гемофилия А, Б, С кеселіктері кіреді. Бұдан басқа вилибранды кеселіктеріміз бар. Апластик анемиялар да қанау мүмкін. Апластик анемиялар бұлар ең ауыр гематологиялық кеселіктерімізге кіреді. Бұдан басқа халық арасында аққан деп жүргізіледі. Емесе лейкоз кеселігі медицинада лейкоз кеселігінің ең тикарғы белгілері болып есепланады. Енді айрым уақытларында ата-аналардан сондай қорқыныш болады. Менің баламның мұрны қанады, енді балам аққан болып қала ма деген түсінік болады. Бұл түсінік қате. Себебі балада мұрын қанаудың басқа да себептері болуы мүмкін. Қанның ешқандай патологиясыз себептері болуы мүмкін. Бұларға қандай кеселіктер кіреді, қандай жағдайлар кіреді? Балаларда айрым анатомиялық, физиологиялық өзгерістер болады. Мұрынның сілекей қабатындағы қан тамырлардың 102 жайласуы нәтижесінде сыртқа қоршаған орталықтарға тәсіршең болады. Мәселен, қыстың қатты суық күндерінде, жаздың қатты ыссы күндерінде қан тамыр диваларының 102 жайласқан себебінен қурап кетуі нәтижесінде бұзушаңлығы бұзылып қан кетуі мүмкін. Бұдан басқа мына сыр емес, әзіргі ата-аналар көбінесе көшеде полуфабрикат затларды көп береді балаларына. Мәселен, оларға не кіреді? Составында әр түрлі керек емес организм үшін жат нәрселері бар, красители дейміз, бар бояулары бар нәрселерді көп сатып алып береді. Газды ішімдіктерді көп істемал қылады. Бұларға апуайы хрустяшка, кирешки деп балалар жақсы көретұғын, чупа-чупс, апуайы жвачкілер, оларда организм үшін токсик нәрселерді келтіріп шығарады. Қан тамырлардың диоларының трофикасы бұзылады. Сол себепті мына қан тамырлардың өткізушеңілігі бұзылып, қан тамырлар сыртқы қоршаған орталыққа азғантай травма болады ма, жаңа мен айтып өткендей күннің ыссы болады ма, күннің суығы болады ма, сондайларға тәсіршең болып қалады. Демек, перзентлеріміздің ауқатлану рационына да өз уақытында Әтібар беру керек. Бұл ата-аналар үшін ең әхметлі нәрсе есепланады. Жүді жақсы. Демек, бүгінгі күнде сол жасырарлығы жоқ, балалар арасында сол лейкоз аққан кеселдігі ұшырасып атыпты да, бұның тикарғы себептері келтіріп шығару үшін нелерден ибарат? Енді лейкоз кеселігінің келіп шығу себептері әртүрлі болып есепланады. Бұл лейкоз кеселігінің өзі халық арасында аққан кеселігі деп жүргізіледі. Организмде қандай да бір сыртқы қоршаған орталықтан иммунопатологик өзгерістердің алып келу тәсір етуі нәтижесінде болуы мүмкін. Енді бұларға балалар арасында келіп шығу себептері, енді бұл дүния жүзі бойынша пәнге белгісіз, бұл сонда да бірнеше версиялар келтірілген. Бұлардың ең өзін ұсақа шеккен медицинада ақылаған версиясы бұл балалар арасында стресс. Енді көп ата-аналар айтады, балаларда не стресс болуы мүмкін деген сұрау болады. Балалар арасында стресс семья жағдайларына байланысты әртүрлі ұрыс жанжалдар келіп шығуы мүмкін. Кейінгі уақытларда тілекке қарсы мына ішушілік көбейіп кетті. Сондай уақытта психологиясына тәсір етіп, қандай да бір иммунопатологик процесс келтіріп шығуы мүмкін. Бұл иммунопатологик процесс келіп бұзылуы нәтижесінде
бұл организмде аққан клеткаларының, аққан дәнешелерінің көбейіп кетуіне алып келуі мүмкін. Бұнан басқа, мен көп жерлерде айтып жүремін, барқылы, мәселен, бала температура берді, 2 күн, 3 күн температура берді. Атаны өз білгенінше аптекаға барып, әр түрлі антибиотиклерді алып, өз үйінде емлеуді бастайды. Бұл на дұрыс. Температура беріп, әр түрлі антибиотиклерді көрсетпесіз пайдалану, бұл бала үшін, баланың денсаулығы үшін, бұл тек қана лейкоз кеселігі емес, басқа иммунопатология кеселіктерді келтіріп шығаруы мүмкін. Енді бұнан басқа ағайлар арасындағы некелердің болу нәтижесінде пайда болған балалар, туылған балаларды иммунопатология кеселіктер. Соның ішінде аққан кеселігі де келіп шығуы мүмкін. Енді міне, сіз жоғарыда айттыңыз, сол лейкоз кеселігінің келіп шығу себептерін, әлбетте тамаша көйлерде, біз көріп отырған тамаша көйлерімізде өздеріне туры жұмақ шығаралды деп ойлаймыз. Әлбетте сол балаларымыздың өмір, балаларымыз өміріміздің гүлі, олар еш уақытта ауырмасын дейміз. Әлбетте олар ауырса, ешқандай жұмысымызда берекет болмайды, шаңырағымызда берекет болмайды. Әлбетте олардың қуанышын көру әрбір ата-анаға несіп етсін дейміз. Енді бүгінгі күнде өкінішлісі сол балаларымызда бұл кеселді ұшыраспақта. Міне, бүгінгі күнде Қарақалпақстанда бұл кеселдік бойынша қанша бала есапта тұрады? Оларды емлеу шаралары қандай болмақта? Енді бүгінгі күнде кейінгі уақытларда тілекке қарсы балалар арасында аққан кеселігі, лейкоз кеселігі 20 жылдың ар жағындағы мағлұматқа қарағанда 2 есеге көбейді. Әзіргі уақытта біздерде Қарақалпақстан Республикасы бойынша 18 жасқа шекемін балалар арасында 63 науқасымыз есапта тұрады. Олар 63 науқастың 61% толық ремиссияда есапланады. Бұл толық ремиссия дегеніміз, бала мәселен аққан диагнозы қойылғаннан кейін 2,5 жыл, 2 жыл, 8 ай, 3 жыл химия препаратларын алып болғаннан кейін 5 жыл давамында гематологик кабинетте есапта тұрады. Бұл сол уақытта кесел қайталанбаса, бұл толық ремиссия деп айтылады. Әзір 61% баламыз толық ремиссияда. Енді 29% баламыз клиника гематологик ремиссияда. Енді клиника гематологик ремиссия дегеніміз 11 науқас қазір бізлерде химия препаратларын протоколлары бойынша емленіп атырды. Қазір бұл ремиссия жағдайы дегеніміз сол өткеріліп атырған протоколларымыз дұрыс һәм туры таңланған деген сөз. Енді тілекке қарсы өлімшілік көрсеткішіміз бар, бұл 10%-ті құрайды. Енді ол 10%-ті құрайды, бұл мәселен Европа мемлекетлерінде 2%, 1%-ті құрайды. Бұл біздерге президентім сондай тапсырма беріп, сондай қарарлар шығарып отырды, әмеге мәлім неке. Бұл сол 10%-ті шетел Европа стандартларына тегарланып, сол 10%-ті азайту. Бұл біздердің мақсетіміз есепланады. Енді қазіргі емлеу ісілажылары келетін болсақ, мәселен, лейкоз кеселігінің түрлері көп. Мелобластный лейкоз дейді, лимфобласт лейкоз, промелоцитар лейкоз. Бұлардың әр қайсысына өзіне белгіленген стандарт полихимиотерапия протоколлары бар. Мәселен, БФМ 2008 жылғы шыққан стандарт, 2004 жылғы шыққан, Москва Берлин стандарты 2015 жылға шыққан. Бұндан басқа таргент препаратлар менен емлеуді де біздер жолға қойғанбыз. Демек, сіздер сол балаларымызды сол дүниежүзілік стандартларға сай рәуіште емлеп кетірсіз. Да, жақсы. Демек, бұндай кеселіктерді болдырмау үшін, яғни сондай кеселіктерге шалынбау үшін, алдын алу үшін ата-аналар көбірек нелерге ітібар қарату керек болады? Шпакер сипатында нелерді мәслихат берген болар едіңіз? Енді мен шпакерім сипатында көп радиолардан көп шығамын, телевизиялардан көп шығып айтамын, газеталарға көп мақалалар беремін. Осы аққан бойынша бірінші мәселе қоршағанына баланың ең көп уақытын ажырата тұғын семьясында, шаңырағында балада стресс болмауының алдын алу. Демек, перзентімізге өз уақытында мехір беру керек. Мехір беру керек. Хәм ауқатлануына дұрыс ітібар беру керек.
Тәмде саламат тұрмыс тәрізіне саламат тұрмыс тәрізін ендіру керек. Дұрыс айтасыз. Бұл баланы кішкентай уақытынан басып, сол нәрсеге тайырлап бару керек. Міне, енді сөйбетімізді Гүлназ сізбенен дауам еттірсек, міне, жасырарлығы жоқ. Міне, бүгінгі күнде хаял қызларымыз арасында да сол жатыр мойны рагы кеселдігі жиі-жиі ұшыраспақта. Әлбетте бұл өкінішті жағдай. Лекін сол сіз врач, шпакер сыпатында сол хаял қызларымызды міне бұл кеселдіктен кеселдікті емдеуде міне қандай іс-әрекеттерді алып барып жатырсыз, міне осылар ақында айтсаңыз. Жатыр мойны рагы бұл қауіпті өсімдік кеселдігі болып, хаял қызларымыз арасында көп ұшырасып, һәм кең тарқалып, сол сүт безі рагынан кейінгі екінші орынға шығып тұрыпты. Кейінгі жылларда бұл жатыр мойны рагының себебі адам папиллома вирусы екенлігі анықланды. Адам папиллома вирусы бұл тік арнан жынысы қатынасы арқалы жұғатуған кең тарқалған инфекция. Бұл кеселік көп хаял қызларда инфекция түскеннен соң 2-3 жыл, дәслепі 2-3 жыл ішінде өз-өзінен һәм ісіз өтіп кетеді. Жасырын дәуірде болады. Ауа. Дегенменен айрым хаяларымызда бұл инфекция, то есть вирус көп жылдар дауамында жатыр мойын эрозиясының қабатында жайласып, сол жерде клеткаларды өзгеріске алып келеді. Егерде рак алды жағдайы анықланбаса, сол 10-12 жыл ішінде сол өзгерген клеткалар сол қауіпті өсімде рак жағдайын жатыр мойны рагына келіп шығарады, раважландырады. Әзіргі уақытта, кейінгі уақытта сол 45-13 президентіміздің қарағанына байланысты көп білеген іс-әлажлар алып барылмақты. Соның ішінде Қаралы Пақстан Республикамызда 50 мың хаяларымызды, һәм Өзбекстан Республикамызда Чырчық районында 6 мың хаяларды со скрининг арқалы өткеру, со хаяларды өткеру режелестірілмекте. Скрининг бұл апуай һәм аңсат жәрдем ұсылы боп есапланады. Бұл рак алдын рак кеселіктің алдын алу, һәм ерте басқышыларды анықлау, һәм оны нәтижелі емлеуде әмелге асыруға жәрдем береді. Егерде сол скрининг өткізген уақытында, хаяларыңызда сол өткізген уақытта сол тестімізде вирус анықланса, ол хаяларымызды кальпоскопиядан өткеріп, сол рак алды жағдай кеселіктерді дауалауымыз керек. Кальпоскопия дегеніміз не? Кальпоскопия дегеніміз бұл жатыр мойынның жарқын нұр астында оптикалық үлкейту тексеру ұсылы. Қазіргі уақытта сол хамме районларымызда сол кальпоскоп аппаратымен тәмеленген. Заманауи медициналық аспап бұл. Ауа, заманауи медициналық аспаплармен тәмеленген. Хам сол гинекологларымызға көп шарайат жаратылып жатыр. Сол кальпоскопиядан өткергеннен соң, сол мысалы үшін сол жерде бір өзгеріс көрсе жатыр мойнында, сол уақытта хаяларды бір курс противовоспалительный лечение өткеріп, направлениемен біздерге жіберіледі. Жолламаменен. Әзірге бүгінгі уақытта сол жатыр мойын рак алды кеселіктерін алдын лечение ету емлеу ұсылынан ең арзан һәм нәтижелі емі бар. Бұл криотерапия һәм электрокоагуляция. Көбінесе біздер электрокоагуляциямен пайдаланамыз. Электрокоагуляция бұл электроток арқылы жатыр мойнына жәрдем беру. Демек, бұл жерді сол зиянланған очакларды күйдіреміз, ебірді алып тасылаймыз. Хам содан кейін со жараның қабаты, үстік қабаты пүтеуі со рак алды кеселіктерінің алдын, раважлануының алдын алады. Міне, құрметті меймандар, қазір көрсетуіміздің режиссері де сіздермен өткерілетұғын сөйбетіміздің жұмағына жеткенлігін айтпақ та, сіздерге алдағы уақытлар, жұмысларыңызда табыстар тілейміз. Шаршамаң дейміз ел қызметінде сол халықтың ана һәм бала саламатлығын қорғауда істеріңізде барға табыстар бола берсін. Рахмет дейміз, студиямызда меймандар болғаныңыз үшін. Сіздерге табыстар болсын. Құрметті телетамаша көрермендер, біз көрсетуімізді еліде дауам етеміз.
Демек, нәубеттегі сюжетке нәубет берсек, біргелікте тамашаласақ. Мархамат. Айни уақытта перзентлеріміз жазғы демалыста. Олардың бос уақытларын мазмұнды өткеріп, өнер сырларын үйретіп пайдалы ісілер менен шоғылануында Республикалық Баркамал Аулат Балалар Мектебінде нәтижелі жұмыслар алып барылмақта. Бүгінгі күнде бұл орында мыңнан астам оқушылар өз қызығушылықларына бола дөгіреклерге қамтылған. Мектептің көргізбе столынан орын алған бұл бұйымлардың барлығы балаларымыз тарапынан жаратылған. Көргізбеден орын алған әр бір бұйымды жаратуда перзентлеріміз бар мехриминен харекет еткенлігін аңлауымыз мүмкін. Кішкене қалып елері тарепнен жаратылған гозалықты тамаша етер екенсен, көзін қуанады. Пластикалық бұйымлар жасау дөгерегінде оқушылар ұстазынан бұл қол өнерінің сырларын үйреніп келмекте. Өздерінің ұқып һәм шеберлігіменен әр түрлі қуыршақлар, мүлі сувенирлер жаратқан балалар өз жұмысларынан кеулі толмақта. Баркамал Аулат балалар мектебіне келіп, майда пластика дөгерегіне қатынап отырман. Ұстазым Худабергенова Гүлзада бізлерге құршақларды тігуді үйретіп отыр. Мен өзім кішкене уақытымнан бастап құршақларға киім тігуді қызығатын едім. Осы қызықшылығым себепті майда пластика дөгерегіне қатынап отырман. Келешектегі режелерім өнер сырларын елде үйреніп, кішкене балаларға үйрету. Осы Баркамалға келгеніме бір жылдан асты. Мен осы жерге майдапластика дөңгерегіне қатынап отырмын. Бұл жерде біздер түйе соғуды, қуыршақлар тігуді, киімдерін тігуді үйреніп отырмыз. Баста түйелерді, қуыршақларды көргенімде бұларды ылайдан сіленген шығар деп ойлап едім. Бірақ қағаздан сіленген екен. Мен осы уақытқа шейін қуыршақлар тіктім һәм де түйелерге қалып бастым. Бұл сувенирлерді үйде өзімді істеймін һәм де үкелеріме үйретемен. Бұл өнерді үйреніп, келешекте сондай шәкірттерді таярлау менің арман. Жүдә Шаққан, ұқыплы оқушыларының талпынысларын көрген ұстазы да өз нәубетінде олардан жоғары нәтижелерді күтеді. Себебі гозалық жаратқан бұл қолылар бар қолылар жақсы ісілері менен теңдестеріне үлгі болатұғындығына сенеді. Республикалық Баркамал Аулат Балалар Мектебінде майда пластика дөгерегіне дөгерек басшымын һәм осы дөгерек дөгеректе бір айдан бері сабақ оқушыларға сабақ беріп келатырмын. Мен енді тикарынан мүлі сувенирлерді істеп шығарамын. Бұнда қолда ойнайтын мүлі қуыршақлар, хайуанаттар һәм ертек қаһармандары, мүлі сувенирлер, бұларға енді түйелер, һәм қара үйлер, музыкалық аспап үскінелер істеп үйретемін. Һәм бұларды оқушыларда көбінше мен қағаздан істеймін, апай қағаздардан даярлап үйретемін. Менің бұл өнерді үйреткен ұстазым Махада Аламбергенова болып есепланады. Һәм сол ұстаздан мен 3 жыл сабақ алдым. Һәм әзірде енді шұғылданып кетіргеніме өзім 5 жыл болды. 5 жылдан берлі істеп кетірмін. Һәм өнерменге шәкірт түстім. Қазіргі уақытта да енді өзімнің өнерім арқылы өзіме де көплеу шәкірттер даярлау. Оларды да сондай кәсіп иесі болып жетісуіне көмектесу. Һәм жазғы демалыс уақытларын мазмұнлы өткеруіне өзімнің үлесімді қосып отырмын. Енді әрбір оқушы әзір жазғы демалыс уақытларында үйінде бос отырмастан, сондай пайдалы дөгереклерге қатынаған жақсы, ата-аналарда сондай дөгереклерге, мысалы, Баркамал Аулат мектептер болсын, басқа да дөгереклер болсын, сіздерге қатынаған жақсы. Ертең оқушыларда, балаларда өз кәсібінің маманы болып жетісуіне көмектеседі бұл дөгереклер. Демек, елімізде келешек иелері болған балаларымыздың өз қызығушылығын жүзеге шығарып, өнер сырларын үйрену үшін барлық мүмкіндіктер жаратылған. Оннан өнімді пайдаланып, перзентлерімізге бағдар беру әрбір ата-ананың жауапкершілікті уазипасы саналады. Өмір инсан үшін аз ғана мәулет. Һәркім қош айтысар келгенде нәубет, біреуден хасыл сөз, біреуден дәулет. Сізден мирас болып, жақсылық қалсын. Инсан үшін берілген өмір сынақларға толы. Оның ойлы бәлен соқпақларында тұрмысымыз, көз қарасларымыз өзгеруі мүмкін. Бірақ инсан кеулі әмеше жақсылыққа талпынып жасауды дауам етеді.
Ақиқатында да, демек, таусылмас байлығымыз, уақыт ағымыменен жасымызға жас қосылып, өмірлік тәжірибемізде толысып барар екен, өзімізден кейінгі келешек ауратларға жақсы істеріміз бенер өрнек болар екенбіз, әлбетте, игілікті мақсетлердің жақсы бастамалардың басынан табылып, әр дайым халықтың алғысына мясар болып жүру бақты бәршеңізге несіп етсін. Әлбетте, бұл жолда сіздің әр біріңізге сәтлі қадемдер тілеп, көрсетуімізге жұмақ жасаймыз. Келесі эфир арқылы көріскенше, сау саламат болыңыз. Аман болыңыз.